ассалаумағалейкум қазақ елім қалдарыңыз қалай көптен бір видео салмап ем Міне аес, аес деп елдің бәрі шулап Алсында референдум болады деп қолдаймыз қолдамаймыз деп жатыр мына қызықты қарасаңыздаршы мына жерге үлкенге уже аэстің қазығын қағып тастаған территориясын не бәрін шегелеп мына сияқты уже зданияларын салып бәрін істеп О, немесіне алсына әуре қылып қаншама ел жұртты әуре қылып оны қолдаймын қолдамаймын деп жатқанда уже міне аэс үлкен деп бәрін шеңберінің бәрін сызып е оның бәрін, он бәрін қоя берші мына көлдің жағасына неге салғалы жатыр сол қызық болып тұр маған басқа жер құрып қалғандай мінеу жаққа салмаймын міне бос жатқан жерлер көп қой мына жаққа сал шығысқа сал батысқа сал орталық қазақстанға сал енді енді мына тура балқаш көлінің түбін емес қой енді ертең мынадан атомный жанағы уранмен жанатын дүние ғой енді зиян қалдықтар действительно көп қой мына көлімізді бұлғайды ғой енді құдайдың берген енді ата бабамыздың осын қорғап қалған көлінің бәрін ертең быт шытын шығарайын деп тұр ғой не мақсатта қандай жоспарда осы көлдің жағасын салғалы түсінбедім суға түсіп тоқ өндірмекші ұқпадым тоқ өндіруге судың қандай қатысы қанша ол енді ол жаңағы гэс емес қой гидроэлектростанция атомный электростанция болғаннан бір оғын жер талғаудың қажеті жоқ қой бос жердің не көп бос жер көп қой не егіс жоқ не шөп жоқ не жайылым жоқ жерлер көп қой міне сондықтан енді жаңағыдей алтысында болып жатқан қандай маңыздылығы бар екенін білмеймін енді оның қазір қолдаймын қолдамаймын десең де бәрі салайын деп тұр ғой картада көрсетіліп тұр уже аэс деп үлкен деп территориясы бәрі қоршалып тұр міне неше түрлі нәрселер салып бастап қойыпты уже сондықтан білмеймін енді өздеріңіз білесіздер мен енді өз басым енді, көлдің жағасын салғанына қарсымын енді басқа жер таппай